Екінші рет ол жерді аттап баспайтын болады деген оймен Әли қарттар үйіне жол алды. Қуанып апам бізді кешіретін шығар деп келе жатқанда бір дүкеннің жанында анасын сырттан көріп қалады. Анасы бақытты еді. Анасының жүзіндегі қуанышты көріп, Әли анасының жанына кешірім сұрағалы келе жатып, бір азамат әйелімен перзенттерімен дүкеннен шығып келе жатқанын байқады. Олар Айжамалдың жанына келіп, «Апатай, мынаны тағып көріңізші» деп қолына алтын сақинаны ұсынды. Айжамал, «Балам, бұл өте қымбат қой, қайтесің? Мен үшін сонша шығын болып» дей бергенде, «Апа, бұл сіздің алдыңызда түкке тұрмайтын зат қой» деп Бекжан қолына сақинаны тағып қойды. Мына жылы сөздерді, мына қуанышты көріп тұрған Әли өкініп қала берді. «Апашым, апатайым» деген сөзден басқа ештеңе айта алмады. Сөйтіп Айжамал көлікке отырып жүріп кетті. Бірақ Әли де көрген жоқ. Әли көліктің ізінен «Апатай, апатайым, тоқташы, тоқташы» деп жүгіріп келе жатқанда бір көлік келіп, Әлиді байқаусызда соғып кетеді. Әли сол жерде жан тапсырады. Анасының сөнген үміті жалғасын тапса да, кезінде анасына қатыгездік көрсеткен перзентінің үміті үзілді. Анаңды сыйла тірісінде, онсыз алға баспайды бір ісіңде.